Барлықтарыңызға сәлем сәлем достар. Сіздермен бірге Стивен, және де бүгінгі видеода біздер YouTube House-қа толықтай обзор көрсетеміз. Иә, бұл бірнеше этаж, міне көріп тұрсыздар, нормально етіп жасадым. Бірақ сәл-пәл түзу керек ана крышасын. Ал біздер тезірек лайк басып, коммент жазып отыра кетіңіздер. Так, достар, өткен жолы мына ауылға обзор көрсеткен болатынмын. Және ол видеода міне YouTube House-тың бірінші этажы салынған, ал сосын YouTube-тың мынандай кличкасы затын салған болатынмын. Иә, бүгінгі видеода YouTube House-қа толықтай осылай обзор болады. Міне әдемі етіп жасадым. Нормально. Мына жақта кішігірім балкон бар. Так. В общем, мына жақтан келесіздер да, оп, оп дейсіздер да. Мына жерде терезе қою керек или басқандай. Есіктен кіресіз, мынау кіреберіс жері. Сосын былай қарай өтсеңіздер, міне мына жақта ас бөлме болады. Кішігірім. Мына жақта осылай отырып алып телевизор көріп отыра бересіздер. Содан кейін достар, мына жақта тамақтармен толтырамыз. Сосын холодильник заттарды қою керек. Оны кішкене мынау стол үлкен болып кетті примерно. Мына жақтарға тамақ заттар қоямыз. Декорация жасаймыз ғой, короче. Мына баспалдақ екінші этажға шығатын. Хоп деп шығасыздар. Мына жақта уже бөлмелер болады. Бірден балконға кетейік. Міне балкон осындай. Мына жақта жауып тастау керек енді. Так, достар, мына жақта кішкене былай не болып тұрсын, қалқа болып тұрсын. Так, достар, осы жетеді. Жетеді. Ал сіздер тезірек 20 подписчикке жеткізіп тастайық. Уже чуть-чуть қалды. Төрт-ақ подписчик қана қалды. Сіздер тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Алдыңғы видео 30 просмотр жинапты. Иә, нормальный просмотр, бірақ тіркелмепсіздер. Теп деген зат тіркеле салсаңызшы. Так, мына жақтағы комната туалет болады. Содан кейін мына жақтағы тағы бір комната ванна болады, ванна, душ деген сияқты. Ал содан кейін достар, мына жақ менің уже, мына менің бөлмем болады, иә. Келесі видеода менің бөлмеме декорация жасаймыз достар. Ал содан кейін мынау үшінші этажына шығамыз. Мына уже мына жақта нормально. Мына терезе бүйтіп қарайсың. Сосын мына жақтарда комнаталар бар. Мына жақта былай бөліп тастаған. Так, мына жақта тағы бір комната, туалет, ванна емес бірақ. Содан кейін мына жақ екен туалет, ванна достар. Сосын мына жақта тағы бір үлкен комната. Айтпақшы, ортасынан бөліп тастайық, сол кезде кеңінен болады. Ал сіздер достар тезірек тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер. Жарема, теп деген зат тіркеле салыңыздар. Теп деген зат тіркеле салыңыздар. Мына достар бөліп тастадық. Так, достар, міне кішігірім обзор болды достар. Кішігірім обзор болған болатын бүгін. Бүгінгі видеода. Так, достар, мына жақтағы керек емес заттарды алып тастаймыз ба? Алып тастайық достар, келесіде бірақ жасаймыз. Уайымдамаңыздар, қам жемеңіздер. Әлі жасаймыз достар. Мына жерді сындыра салайық уақытшаға. Сәл-пәл кедергі жасап тұрғаны бар енді. Так, осылай істей салайық. Ай, жоқ, кішкене аз адам болып қалды. Так, осылай қоя салайық. Міне осылай нормально достар. Ал сіздер комментарияға тағы да YouTube House-қа декорация заттар айтып кетіңіздер. Так, мына кондерлерді алып тастаймыз ғой. Мә, выживание емес екен ғой, рас бұл. Мен сәл көп выживание ойнап қойғанмын да. И потом мына жақтағы ескі версиядағы затқа үйренісе алмай жатырмын, достар. Так. Қызыл мен ақ конвейер керек. И так, қызыл болады, ақ болады, қызыл болады, ақ болады, қызыл болады. Болды, достар. Мына ақ конвейер қойсақ болды, жетеді. Достар, алдыңғы видеода айтқандай, Стивен Станды ашатын болдым. Бірақ 25 или 30 подписчиктен кейін ашам. Себебі кішкене маған да подписчик жинап алу керек та. Печка мынау. Ай. Ай. Так, ай. Так, содан кейін тағы да декорацияға не бар, достар? О, мынау бар. А, мынау бар, достар. Мына жаққа қояйық. Дай, мынау что-то. Так. Достар, декорация нормально болды. Декорация, так. Айтпақшы, холодильник керек екен ғой. Холодильникке бұны аламыз, бітеміз. Сосын аппақ мынаны аламыз. Үй. Үй. Шын мына. А, бәсе, все, достар, мына. Бізде уже мына жақта холодильник, мына жақта осындай тамақ жасайтын заттар бар. Прям нормально. Так, мына жақта тағы бір, мына жақтан бір, екі стол. Ой, адам, мына жақтан бір адам. Мына жақтан мына екі жерден тағы да. Все, достар, мына жаққа енді біздер не жасаймыз десек, кітапхана жасаймыз. Кітапхана жасау керек. Әдемі болып тұрады сол кезде, достар. Мынандай суреттер алып қояйық потом. Так. О, что болып кетті ғой. Ей. Болмай қалды, достар. Оны былай қою керек екен ғой. Ей. Ей, жынды ма? Ей, жарайды, қоя салайық. Бола берсін, достар. Так, енді мына жаққа кітаптар қоя салайық. Бұл пустой болып тұрғанша, достар. Так, опа, былай шығамыз да. Кітапхана, достар, мына жақта. Мына бөлме қояйық. Болды. Болды, достар, нормально. Біздер, достар, кітап оқитын балалар бар да. Осы, ой. Былай қоя салайық, болды, нормально, достар. Так, так, достар, мына жақта аяқ шешетін жер екен ғой, рас. Бұл жаққа тағы не қойсақ болады? Так. Так. Бір заттар бар ма екен? Декорация. Ой. Так, тағы да бар еді. Мынаны бүйтеміз да. Мынаны білесіздер ме, достар? Ой. Мынаны білесіздер ме? Мынандай затты. Мына жаққа бір қояйық. Все. Мына жаққа бір қояйық. Кішкентай болып тұра берсін. Түк етпейді. Так, мына ортасына қояйық. Так. Кітапты ала салайық. Тағы қайда қою керек ондайды? Әдемі болып тұру үшін декорация ғой, короче, достар. Так, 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 мына жаққа қыздырысып қойып қоя салайық. Так, все, достар. Бүгін бізде үйге декорация және де обзор болған. Ой, YouTube House-қа. Келесі видеода біздер мына крышасын жасайтын боламыз. Крышасын или мен өзім жасап дайындап қоямын. Паук кетеді. Все, достар. Так, достар, осымен видео аяқтаймыз. Әдемі видео болған шығар деп ойлаймын. Ал сіздер құратпай тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Тезірек 20 подписчикке жеткізейік. Ал қош, сау, саламатта болайық.